Жалғастырамыз. Қобда ауданына қарасты Иманғали Білтабанов ауылы күннен күнге көркейіп келеді. Мұнда ауылым ел бесігі бағдарламасы аясында жол түсті. Аудандық бюджеттен қаржы бөлініп көптеген құрылыс басталған. Өлкедегі тыныс-тіршілікпен танысып, халықпен тілдесіп келген тілшіміз Гүлсезім Әбдіжәлел айтып береді. Иманғали Білтабанов ауылында 700-ге жуық адам тұрады. Мұнда осыдан 4 жыл бұрын ауыз су жеткізілсе, 2019 жылы көгілдір отын тартылды. Ал биыл Астана көшесіне орташа жөндеу жұмысы жүргізіліп жарықтандырылған. Сондай-ақ ауылдың орталығына жол түсіп жатыр. Жұмыс осы айда басталды. Құрылысқа ауыл азаматтары тартылды. Ауылымызда биыл көптеген игі істер жүргізіліп жатыр. Енді өздеріңіз көріп отқандай, міне, жол салып жатырмыз. Бұрын сонда ауылда асфальт төсенді мен жол болмаған, жол солып жатырмыз. Қазіргі таңда бұл жолдың ұзындығы километр жарым. Осы жолды бұйырса қараша айында тапсырады. Ең абаттандырылған ауыл пилоттық жобасы аясында көп игі іс қолға алынған. Батырлар мекені Иманғали Білтабанов ауылына барғанда көзімізге спорттық алаң түсті. Аудандық бюджеттен қаржы бөлініп, оқудан тыс уақытта дене шынықтырамын деген ауыл балаларына арнап футбол алаңы салынған. Оның жанында ойнап бой сергітетін алаң тағы бар. Ал ересектер саябақта тынық алады. Жастарға арналған бұрыш та табылады осы жерден. Ендігі жоспар алаңның айналасын абаттандыру. Комплекс ретінде қарастырылған ғой. Жастарға, үлкендерге, ойын алаңы, 3-ден 7 жас аралығындағы балдарға, әр жағында спорт алаңы, одан үлкен балдарға кешкісін келіп, доу ойнау, волейбол ойнауға. Яғни, скверге 1 миллион 400 мін, қаржы бөлінді, ойын алаңына 2 миллион 500, спорт алаңына 5 миллион қаржы бөлінді. Ауылдағы мәдениет үйіне күрделі жөндеу жүргізіліп жатыр. Мұнда 40 жылға жуық уақыт бойы меңгеруші болып қызмет атқарып жүрген Николай Шишковский жұмыс орнының заман талабына сай жаңарғанына дән риза. Мәдениет үйінде түрлі үйірмелер бар. Вокалдан, домбырадан балаларға дәріс беріледі. Живу здесь с рождения. Это мой поселок. Сейчас у нас в этом году... Бұл жер менің туған өлкем. Осы жыл көптеген құрылыс жұмысы жүріп, халық бір марқайып қалды. 1976 жылдан бері жаңартылмаған мәдениет үйі күрделі жөндеу жұмыстан өтіп, бізге жаңа ғимарат берілгені өте қуаныштымыз. Ауыл жастары өнерге жақын, сондықтан оларға осындай жағдай жасап, талантты, дарынды балалардың өнерін шыңдау біздің мақсатымыз. Қиын кездері көшіп кеткен тұрғындар қазіргі таңда үй алып, қайта оралып жатыр. Ауылымыз дамып келеді. Біз тұрғындар өте қуаныштымыз. Ауылда мектепке де жөндеу жұмыстары жасалған. Сондай-ақ апатты жағдайда тұрған амбулатория жабылып, 5 жыл бойы айтылған өтінішке кезек биыл келіп, жаңа емдеу орны бой көтеріп жатыр. 1 шілдеде құрылыс басталған, қолданысқа қазан айының басында берілмекші. Қызу жұмыс жүріп, тынымсыз тірлік болып жатқанына халық ризашылығын білдіріп жатыр. Қазір деген бізге газ өткізді, су өткізді, ауыл өрік нетіп жатыр. Көшіп келіп жатыр қайта, мына асфальт салып жатыр, стадион салды, детский площадка, ремонт жүріп жатыр. Мектеп былтыр деген ремонт жасады. Бәрі жақсы. Халық өте-өте риза. Мен мына халықтың атынан көп-көп рахмет айтам бәріне. Ауылымыз үлкен өзгеріске ұшырап көркейіп жатыр. Қуанышты деп айтқым келеді. Мен өзімде бұның өзі жаңағы ең алдымен адамның көңіл күйіне үлкен әсер етеді. Мысалға аудан мен қаламен қарым қатынастың өзіне мысалға жолымыз жақсарып жатыр. Түнде ауылымызға жарық, мектептің өзі күрделі жөндеуден өтті. Мысалға бұрынғы жөндеуге дейінгі мектептің ішкі бейнесімен, сырт бейнесімен қазіргінің өзінде үлкен жер мен көкке айырмашылықтары бар. Әрине бұл халыққа үлкен әсер етеді. Себебі қазір ауылымызға жеген мысалға бұрынғы уақыттарда бос үйлер көп еді, қазіргі кезеңде жан жақтан көшіп келіп жатыр ауылға. Келген жас мамандардың өзі тұрақтап қалып жатыр. Біздерде жаңағы мектебіміз баяғы 60-шы жылдары салынған, соған күрделі жұмыс өткізді былтыр. Мына мәдениет үйімізге міне осы жылдары 2-ші рет күрделі жұмыс өткізіліп жатыр. Мына медициналық пунктімізге жаңа ғимарат салынып жатыр. Енді соның бәрі мына ауылға жастардың келуіне себеп болып жатыр. Ауылымызға ауылымыздың тұрғындары, бала шағалары менен жастар жағы көшіп келіп жатыр. Соған қарағанда енді ауылымыз одан да ары қарай көркейеді деп ойлаймын.
Қобда ауданының халқы мал және егін шаруашылығымен айналысады. 300-ден астам шаруашылық тұрғындары табиғи таза өніммен қамтып отыр. Биыл 15 мың гектар аумаққа егін себіліп, тегіс жиналып қамбаға түсті. Қаржы аудандағы бірнеше саланың құрылыс жұмыстарына да бөлінген. Биыл есебінен 956 миллион теңге ауданға ақша бөлініп отыр. 9 жоба жүзеге асырылып отырмыз биыл. Оның ішінде атап өтетін болсақ, аудан орталығында әкімшілік ғимаратының құрылысы 2 миллион тұрады. Қатты тұрмыста қалдықтар полигоны көп жылдан бері осы қордаланып тұрған мәселе биыл сол шешімін тауып жатып 166 миллион бөлінді. Жаңа атап өткен Талсай ауылында екі көшені осы облыс бюджеттің қаржысымен жөндеп алып отырмыз. Абатбайтақ кесенесін абаттандыру жұмысына 63 миллион теңге бөлінді. Терсақан ауылында біздің мектебіміз ең ескі және абайлы жағдайда 60 орындық мектеп құрылысы қазір басталып кетті. Сонымен қатар мына аудандық бюджеттен де біз 570 құны 573 миллион болатын 19 жобаны жүзеге асырып отырмыз биылдың өзінде. Бұл негізінен аудан орталығында енді өздерің білесіңдер, аудан тарихи жер, батырлары көп ел, осыған байланысты аудан орталығында біз мұражай ғимаратының құрылысын салып аяқталып отырмыз. Құны 75 миллион болады. Өндірістік аймаққа электр желісін тарттық 29 миллионға. Ыбырай Алтынсарин көшесінің бойында сквер орнаттық. Аудандық мәдениет үйін абаттандырдық. Абай көшесінің орталықтағы жөндеуден өткіздік. Көшелеп қобыланды көшелеріне қаржы бөліп қазір жөндеуден өтіп жатыр. Айтып өтейік, биыл аудан 9 көшеге асфальт жамылғысын төсеген. Олар Білтабанов, Қобда, Талдысай және Бестал ауылдары. Түсірілім тобы барып келген Иманғали Білтабанов ауылы мен аудан орталығының арасына келесі жылы жол түспекші. Гүлсезім Әбдіжәлел, Мержан Аманжолов, Ақтөбе телеарнасы.